Көп рахмет, Айгүл. Қайырлы кеш, құрметті көрермен. Эфирде жаңа уақыт, студияда Айгүл Әбілқалиева. Өңірлерде шағын және орта бизнесті өркендетуге Бәйтерек ұлттық холдингі тікелей жауапты. Компания моноқалалар мен ауылдардағы кәсіпкерлерге қаржылай қолдау көлемін арттыру керек. Президент холдинг басшысына осындай тапсырма берді. Рустам Қарағойшин холдингтен бүгінге дейін бизнеске 2,5 триллион теңге бөлінгенін айтты. Бұдан бөлек ауыл шаруашылығы, өңдеу өнеркәсібі, инфрақұрылым, көлік және логистика мен тұрғын үй құрылысы сияқты салаларды қаржыландыруға басымдық беріледі. Былтыр 11 өңірдегі 112 елді мекен газға қосылған. Осылайша 213 мың тұрғын көмір жағып, күл шығару бейнетінен құтылды. Бүгін президент қабылдауында болған Қазақ газ компаниясының төрағасы ішкі сыртқы нарықтағы міндеттемелерді толық орындаған жеткізді. Ел ішінде газ бағасын субсидиялауға 175 миллиард теңге жұмсалғанын айтты. Ауа райы күрт суытып, газ тасымалдау қиынға түсуде, компания тұрғындарға көгілдір отын үздіксіз жеткізіп отыр. Мемлекет басшысы газ саласын кешенді түрде дамытуды тапсырды. Сомасы шамамен 12 миллиард долларды құрайтын үлкен ірі жобаларға инвестиция тартылғанын мәлімдедім. Қазақ газ ұлттық компаниясы өз бюджетінен 400 миллиард теңгеге газ нысандарын Қазақстан бойынша салып іске қосты. Кеше мемлекет басшысы Татарстан астанасы Қазанда болашақ ойындары турнирінің ашылу рәсіміне қатысты. Фиджитала жарыс бұл әлемде қаршты дамып жатқан онлайн және офлайн үлгідегі спорт бәсекесі. Жүлде қоры да қомақты. Қасым Жомарт Тоқаев сол тартысты келер жылы Қазақстанда өткізуді ұсынды. Әуезді әуен күмбірлеген күй. Турнир өтетін Қазан Экспо кешенінде Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевты Татарстан басшысы Рустам Миниханов сән салтанатмен қарсы алды. Болашақтың ойындары шымылдығын түрген соң салтанатты іс-шараның мәртебелі меймандары, мінбердегі мемлекеттердің басшылары сөз алды. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев алғашқы мультиспорт сайысын бірегей ойынға балап, қатысушыларға сәттілік тіледі. Сондай-ақ келер жылы фиджитал доданы Қазақстанда өткізу ұсынды. Құрметті Ресейдің президенті Владимир Владимирович, ең алдымен сізге үлкен ризашылымды білдіргім келеді. Бұл ойын бірегей ойын. Дүниежүзінде бұндай ойын жоқ. Сондықтан баршаңызға сәттілік тілеймін. Келесі ойын Қазақстанда өткізейік. Қазақстан президентінен бөлек бірқатар елдің басшылары киберспортшыларға ізгі тілектерін жолдады. Содан соң жарысқа қатысушы мемлекеттер өкілдерінің шеруі өтті. Қазақстан! Қазақстан! Мәртебелі меймандарға спорт, стратегия, тактика, технология, жылдамдық секілді сайыс түрлері таныстырылды. Ал іс-шараның салтанатты бөлігі аяқталған соң президенттер сол сайыстар өтетін алаңдарды аралап көрді. Экскурсия барысында қонақтар Дота 2 конгресс залы, арт нысандар, фиджитал зертхананы көріп, инновациялық фиджитал қозғалыстың ерекшеліктерін тамашалады. Футбол әлемдегі нөмірі бірінші спорт түрі, сондықтан мемлекеттердің басшыларына фиджитал футболдың мүмкіндіктері таныстырылды. Қатысушылар әуелі компьютерлік ойында өзара мықтыны анықтайды, одан соң мынадай жасыл алаңға көшеді. Алаңдардың бірінде Қазақстан президенті футбол достыққа жол ашып бағдарламасына қатысатын жас спортшылардың жаттығуын тамашалады. Халықаралық команданың құрамында Астана клубында шеберлігін шыңдап жүрген 10 жастағы Жанәли Ермағанбетов те бар. Я сегодня увидел много президентов, когда со мной заговорил Қасым Жомарт Кемелевич. Он меня спросил, фамилия қалай, я сказал Ермағанбетов. Қазанда жүлдеге тігілген қомақты қаражатты 280-нен астам команда сарапқа салып жатыр. Бұл 2000-нан астам ойынша. Жүлдеден біздің жігіттер де үмітті. Қазақстандық ұжымдардың құрамында 50-ге жуық атлет бар. Олар фиджитал хоккей, дрондар шайқасы, виртуалды веложарыс, роботтар сайысы, танк әлемі, Дота 2 сияқты ойын түрлерінен сынға түсті. Айтпақша, соңғысы бойынша қазақстандық ойыншылардың нәтижесі көңіл толатындай. Киберспортым
наша страна занимает 17 года. Біздің елімізде киберспорт 2017 жылдан дамы бастады. 2018 жылы киберспортты дамыту федерациясы құрылды. Бастамамыз жаман емес. Былтыр Дота 2-ден Эриятта өткен әлем чемпионатында алтын жүлде алдық. Демек, мүмкіндігіміз жақсы. Жалпы бұл спорт туралы айтсақ, өте керек дер едім. Әсіресе қазіргідей гаджеттер, цифрлық технологиялар дамыған кезеңде дәстүрлі спортты да ұмытпауымыз керек. Қазан Экспо кешеніне делегация өкілдерінің назарына виртуалды және шынайы сайыстардың болашақ үлгілері де ұсынылды. Мәселен, енді келер жылы өтетін мультиспорт турнирінде ойындардың бағдарламасына жаңа жарыс түрлері қосылады деген жоспар бар. Соның бірі автосайыс. Фиджитал жарыстанда сайыс екі кезеңнен тұрады. Жүргізушілер әуелі кімнің жылдам екенін виртуалды әлемде анықтайды, содан соң шынайы жарыс жолына шығады. Бір қызығы, виртуалды өмірдегі де шынайы өмірдегі жарыс жолы бірдей. Әзірге ондаған жарыс түрі сынақтан өткізіліп жатыр. Айтпақшы, ерекше форматқа Өзбекстанда қызықты. Алашапанды ағайын турнирді 2026 жылы өз елінде ұйымдастыру жөнінде ұсыныс жасады. Нұршапағат Несіпбаев, Райымбек Биғожаев, Дәурен Рахымов, Жібек жолы, Татарстан астанасы, Қазаннан. Ел экономикасы 10 жыл бойы тұралады. Өнім өндіру нәтижесі нөлге тең. Дүниежүзілік банк Қазақстанның экономикасын оның ішінде бизнес жағдайын терең талдап осындай қорытынды жасаған. Ондағы деректерді үкімет зерделеуі тиіс деді сенат төрағасы. Мәулен Әшімбаев расында мемлекеттің арқасында ғана аман жүрген компаниялар көп екендігін айтты. Ал олар нарыққа жаңа ойыншылардың шығуына тосқауыл. Сондықтан бизнес жүргізу тетігін қайта реттеу өзекті мәселе. Мемлекеттік қолдау тек өнім түрлерін арттырып, инновациялық технологиялар енгізуге ұмтылған кәсіпкерлерге жасалуға жет. Сенат талқылаған заң жобасында іскер азаматтарға әкімшілік жүктемені азайту көзделген. Құзырлы органдары жазалау тәжірибесін тоқтатып, құқық бұзушылықтың алдын алу шарасын жетілдіргені жөн. Бірақ бизнесмендерге тексеріс жүргізу күні бұрын ескертілмейді. Аталған құжат екінші оқылымда тағы пысықталады. У нас компании новые мало заходят на рынок. Бізде нарыққа жаңа компаниялар көп кіре бермейді, ал дамымаған ескі компаниялар нарықтан кетпейді. Бұл туралы талай айтылды. Бизнесті қолдау тиімді, икемді және нәтижелі болуы тиіс. Сондықтан бизнесті қолдау тетіктерін қайта реттеудің маңызы зор. Яғни банкротқа ұшырау экономиканың тазарту деген. Солай жаңа компаниялардың пайда болуын бір механизм ретінде қарау керек. Одан қорқудың қажеті жоқ. Бұл қалыпты нарықтық экономиканың бір элементі. Қазақстанның ауыл шаруашылығы Еуропа елдеріне қарағанда суды бірнеше есе көп пайдаланады. Бұл туралы Астанада өткен су технологиялары мен ресурстары бойынша алғаш ұйымдастырылған халықаралық форумда айтылды. Шарада шетелден келген су саласының жетекші мамандары тәжірибелерімен бөлісті. Су үнемдейтін заманауи технологиялар таныстырылды. Саладағы сан түрлі мәселелер сарапқа салынды. Ол жөнінде толығырақ әріптесім Асылбек Тойбектің бейнематериалында. Су сарқылып бара жатқан табиғи ресурс қазір әлем елдері арасында оның көзін елену үшін күрес шиеленісіп, тіпті кейбір аймақтарда геосаяси мәселеге айналған. Су қоры әсіресе Африка және Орталық Азия елдерінде тапшы. Оның ішінде Қазақстанда да проблема өзекті. Елдегі 40%-дан артық тіршілік нәрі көрші мемлекеттерден бастау алатын өзендерден келеді. Сондықтан үкіметі алдымен дағдарысқа ұшыраған су шаруашылығындағы дауды шешіп алуға баса көңіл бөліп отыр. Әрине, бүкіл дүниежүзілік те осылайды. Бүкіл дүниежүзілікте осылай бір тәуелді осындай су ешкімнен алмайтын бір-екі мемлекет қана бар бұл өмірде. Сондықтан әрине су дипломатия деген жаңа деңгейге көтеру мәселені біз қолға алып атырмыз қазір. Дәрежесі жоғары переговорщиктарды дайындау, оны осындай командаға енгізіп, кездесулерге жіберіп, тиісті нәтиже болашақта болады деп өз басым мен сенемін. Қолда бардың қадыры жоқ. Қазақстан Еуропа елдеріне қарағанда суды 8 есе көп пайдаланады. Қала мен далада су үнемдеу мәдениеті қалыптаспаған. Ал дамыған елдер бұл түйткілдің шешімін тауып қойған. Бізде қаладан шыққан қалдық сулар қайта тазартылып, өнеркәсіп орындарына жіберіледі. Яғни өндіріс өзінің су жинау арнасын салып әуреленбейді. Қазақстанмен тәжірибемізбен бөлісіп, ұтымды шешімдерімізді ұсынып жатырмыз. Мәселен, жер үсті суларына мониторинг жасау, кадр даярлау мәселесінде көмек көрсету бойынша келісімдер жасалды.
Елдегі тіршілік нәрінің көп көлемі ауыл шаруашылығында ысырап болып жатыр. Оған себеп Түркістан, Қызылорда, Жамбыл облыстарында магистральдық және шаруашылық арналардың көбі тозған. Енді шаруаларды су үнемдеу технологияларын орнатуға ынталандыру үшін шығындарын субсидиялау үлесі 50%-дан 80%-ға дейін көбеймек. Ал кәсіпкерлерге тазартылған сарқынды суларды қайта кәдесіне пайдалану міндеттеледі. Су кодексі қабылдаған үшін бір өтпелі кезең болады. 2 жыл деп отырмыз. Сол 2 жылдың өтпелі кезең ішінде барлық кәсіпорындар, жеке кәсіпкерлер міндетті түрде суды қайта пайдалану, құрал жабдықтарын орнату мәселесін, оның жоспарын өткізу керек бассейндық инспекцияларға. Сөнген 5 жылдың ішінде оны міндетті түрде орындау. Бұл талап суды қайта тазалау құралдарын құрастыратын компаниялардың айын оңынан тудырды. Отандық кәсіпорындарда заманауи технологияларға сұраныс күрт артқан. Сұраныс бар. Енді Қазақстанда осы бүкіл қалаларға кәріз суларын тазарту жүріп жатыр. Батыс өңірде Қазақстан, Атырауда, Ақтау жақтарда мұнай компанияларға қойғанбыз оборудованияларымызды. Әлі қазір күнге дейін тазартып, жақсы жұмыс істеп тұр. Айта кетейік, елімізде жыл сайын шамамен 25 текше шақырым су тұтынылады. Оның 65%-ы ауыл шаруашылығы саласында, 25%-ы өнеркәсіпте, ал 4,3%-ы коммуналдық тұрмыстық қажеттіліктерге пайдаланылады. Су тапшылығы проблемасын шешу үшін 2 негізгі құжат – жаңа су кодексі және су ресурстарын басқару жүйесін дамытудың 2030 жылға дейінгі тұжырымдамасы әзірленді. Енді су саласында жауапкершілік күшейтіледі. Ауыз судың сапасын жақсартуға қойылатын талап та қатаңдатылады. Асылбек Тойбек, Жұлдызбек Ермұханов, Жібек жолы. Жамбыл облысында 300-ден астам көлік жуатын орындар мен монша кешендері және бассейндер суды рұқсатсыз пайдаланып келген. Тіпті кейбірі таза суды тұтынған. Бұл туралы облыс прокурорлары мәлімдеді. Қазір аймақта суды сұрап қылған бизнес ошақтарын анықтау шаралары жүріп жатыр. Заң бұзушылықтар кәсіпкерлердің қатысуымен облыстық прокуратура жанындағы сараптамалық кеңесте қаралды. Оларға жағдай түзетуге уақыт берілді. Айта кетейік, осыдан 2 күн бұрын мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев президенттік жастар кадрлық резервімен кездесу барысында елімізде суды шақтап пайдалану мәдениетінің жоқтығын айтқан. Жаңағы кәсіпкерлерге 1 маусымға дейін уақыт берілді. Бүкіл ауыз су алу жөнінде, заңдастыру жөнінде. Одан кейін заңдастырмаса, онда әкімшілік құқық бұзу туралы кодексінің 141 бабына сәйкес әкімшілік айыппұл салынады. Ол 40 айлық есептік пен 260 айлық есептік аралығында. Қазақстандықтардың көбі мәмс жүйесіне мәз емес. Былтыр аталған қордың қаржысы 2,6 триллион теңгеге көбейген. Бірақ одан медициналық көмектің сапасы артқан жоқ. Мұны денсаулық сақтау министрлігі растап отыр. Әріптесім Алтынбек Әмет жауапты органның отырысына қатысып келген еді. Дәл қазір ол студияда. Алтынбек, қайырлы кеш. Жаңа министр мәмсті қалай ретке келтіреміз еді? Кешір Айгүл, жаңа министр медициналық мекемелерді тексеруден бастаған сыңайлы. Өйткені мемлекеттік емханалар мен жеке клиникалардың қарызы 200 миллионға жеткен. Бұлыққа белшесінен батқан үйін басшылары қарыздың көбейгендігі медициналық тарифтер жүйесінің жетілдірілмеуінен де бақталуда. Бірақ Ақмарал Әлназарова олардың есе берешегі егжей-тегжейлі тексеріліп, кінәлі тұлғалар жауапқа тартылады дейді. Айтпақшы, жаңа министр мәмс жүйесін бақылауды өз қолына алмақ. Проблемаларды шешу үшін медициналық көмек көрсету жүйесін жаңғырту, ресурс үнемдеуге және азаматтардың қажеттіліктерін қанағаттандыруға бағытталған қаржы қаражатын пайдаланудың ашықтығын қамтамасыз ету керек. Сонымен қатар медициналық көмектің тиімділігін қамтамасыз ету жөнінде кешенді шара қабылдау қажет. Елде жыры бітпеген жобаға 3,5 миллион адам әлі де тіркелмеген. Ал тіркелгендердің көбі жарна төлемеген. Соның кесірінен жоспарланған 1 триллион теңге жиналмай қалған. Айтпақшы, биыл міндетті сақтандыруға төленетін қаражат көбейді. Мәмістің айлық жарнасы жалдамалы қызметкерлер үшін 17 мың теңгеден аспау керек. Ал жеке кәсіпкер 5950 теңге төлейді. Өзін-өзі жұмыспен қамтығандар мен дербес төлеушілер үшін айлық ақы 4250 теңге. Жұрттан жиналған жарна қалай жұмсалады? Бұл туралы министр айтты ма? Денсаулық сақтау саласына жұмсалатын ақша аз емес, Айгүл. Салыстырмалы түрде айтар болсақ, осыдан 20 жыл бұрын отандық медицинаға бағытталған бюджет 29,2 миллиард теңге болған.
Биылғы қаражат бұдан 95,8%-ға көп. Яғни денсаулық сақтау саласына 2,8 триллион теңге жұмсалмақ. Оның ішінде мәміс бойынша шығындар 1,2 триллион теңгеден асады. Қалғаны бюджеттік шығыстар. Өкінішке қарай осы 20 жылда қазақстандықтарды медициналық қызметпен қамту сапасы мен көлемі 95 есе артқан жоқ. Оны министрлік те мойындап отыр. Ай сайын жалақымыздан жарна алып қалатын медициналық көмек керек кезде қол жетімсіз болып тұр. Сондықтан жұрт жеке меншік клиникаларға жүгінеді. Ал жүйеде жүрген қаражатты жіті тексеріп отырған ешкім жоқ. Бұл туралы мемлекет басшысы да бір емес бірнеше рет айтқан. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінің іске қосылғанына 5 жыл болды. Содан бері бұл саланың бюджеті 2 есе артты. Алайда медициналық көмектің сапасы айтарлықтай жақсарды деп айтуға болмайды. Көп деген қызмет әлі де қол жетімді емес. Бұдан бөлек көп жағдайда ресурстар тиімсіз жұмсалады. Соның салдарынан бұл салаға қосымша қаржы бөліп, бюджетке салмақ салуға тура келеді. Үкімет медициналық сақтандыру жүйесінің қызметін қатаң бақылауға алу керек. Бұл жүйе қарапайым әрі түсінікті болуға тиіс. Отандық медицинаның қазіргі ахуалы туралы жұрт қандай ойда екен? Шағын сауалнама жүргізген болатынбыз, назар аударайық. Қай жағынан қарағанда ғой мысалы, енді бұның қазіргі денсаулық нормально болса, особо нем жоқ. Көңілім толады деп айтуға болады. Егер де адам ауырып жатса, медицина страхованиесі төленбесе, значит ол адам толықтай ем қабылдай алмайды. Дұрыс па? Сондықтан медицина мен ойымша бесплатно болу керек. Давление бойынша учеттамын, дәрілерім береді. Одан кейін портал менде операцияға жаттым. Көңілім толады. Дәрігерлерге кезек күтесің, алдын ала жазыласың, терапевт бар, сол учаскелік дәрігерден өтесің, направление аласың, сондай-сондай тірліктері өте көп. Барлық обеспечить етілген бізде. Мен өзім врачтарға қаралым, көңілім толады мен жалпы. Не де болса, жаңа үкімет денсаулық сақтау саласына ден қоятын секілді. Өйткені Олжас Бектеновте отандық медицинаға түбегейлі реформа қажет екенін айтқан. Әсіресе кадр тапшылығы мен саладағы жемқорлықты жою басты назарда тұр. Мен ұсынар ақпарат осымен тәмәм. Айгүл, тізгін өзіңде. Көп рахмет, Алтынбек. Қымбатты көрермен, жаңа уақытты әрі қарай жалғастырайық. Халықты биліксіне араластыру елдегі саяси реформалардың өзегі. Әр азамат мемлекеттік органдардың жұмысын бақылап, қалаған мәліметті жеңіл алуы тиіс. Мәжілісте мақұлданған ақпаратқа қол жеткізу туралы заң жобасы осыны көздейді. Әріптесім Әнуар Қарбозов депутат Ерлан Сайыровпен сұхбаттасқан еді, ендіше көрейік. Ерлан Бекметұлы, жаңа заң нені көздейді, мақсаты қандай, енді жаңа заң нені талап етеді? Бұл заң біріншіден осы азаматтардың мемлекеттік органдардың жұмысы жөніндегі ақпаратты жеңіл алуын қамтамасыз етеді. Ол үшін мына ақпарат министрлігіне белгілі бір бақылау функциялары беріледі. Яғни ақпарат министрлігі мемлекеттік органдардың, сонымен бірге квазимемлекеттік сектордың жаңағы азаматтарға ақпаратты беру саласын өздері бақылап отыратын болады. Қосымша бір құзырет алады. Сонда бір құзырет алады. Сонымен бірге мемлекеттік органдар, мемлекеттік шенеуіктер және квазимемлекеттік органдардың өкілдері, егер азаматтарға белгілі бір ақпарат берілмейтін болса, онда бірінші предупреждение, яғни ескерту, екінші қатаң ескерту, үшінші болмайтын болса, онда оларға штраф төленетін болады. Яғни мемлекеттік қызметшілердің мынау азаматтарға ақпарат берудегі жауапкершілігі артатын болады. Сонымен бірге осы мүгедектерге де қатысты, яғни енді өздеріңіз білесіздер, ол кісілердің жаңағы ақпарат алуға жағдайлары өте төмен болады. Сондықтан оларға да осы ақпарат алу аясында белгілі бір жаңағы жеңілдіктер қарастырылады. Бұл заңның ең негізгі мәселесі, яғни Қазақстанның осы азаматтарға мынау ақпарат беру саласындағы жұмысы халықаралық стандарттарға сәйкестендіреді. Яғни бүгінгі таңдағы Біріккен Ұлттар Ұйымы, Еуропалық кеңестің жаңағы талаптары да осы мемлекеттік сайттардың жұмысының ашықтығын қамтамасыз ету, сонымен бірге мынау азаматтардың өтініш тілектеріне тезірек
және сонымен бірге сапалы жауап беру мәселелерде ол халықаралық деңгейде азаматтардың құқы болып есептеледі. Міне сондықтан бұл заңды қабылдау осы Қазақстанның жалпы заңнамасын осы халықаралық стандарттарға жақындатады. Ашықтық болады дейсіз. Иә, ашықтық болады. Жалпы құзырлы органдар, органдардың өздері қаншалықты қызығушылық танытып отыр бұл мәселеге? Біз білеміз ғой енді. Үнемі келген кезде айтыр, жоқ, кейін жауап береміз, бізде мұндай ақпарат жоқ, болмаса басқа ведомствоға барыңыз деген сияқты. Сондықтан міне сіз айтып отырғаның мәселеңіз ол бар, өйткені мынау бюрократия бар, сонымен бірге қағазбастылық факторлар бар. Міне осындай факторлар болмас үшін оларға белгілі бір заң аясынан белгілі бір қатаң шешімдер қажет. Міне сол қатаң шешімдер осы заң аясында қазір қабылданып жатыр. Әзірше ұсыныс қазір қаралуда. Енді бірінші оқылым өтті, екінші оқылымнан кейін сенатқа барады. Бұл мәселелер қазірдің өзінде мемлекеттің назарында деп айтуға барлық негіз бар. Жақсы, Ерлан Биахметұлы, уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Сіздерге рахмет. Қазақстандықтардың жеке мәліметтерін өптеп кеткен хакерлер сала министрін сан соқтырды. Шетелдік тыңшылар Windows, Apple, Android жүйелерін бұзып кірген. Тіпті вирусқа қарсы бағдарламалар дайындалып өткен. Естеріңізге салайық, күні кеше ел азаматтарының деректері Қытай билігінің құжаттары арасынан табылғаны анықталды. Бірақ кибершабуыл жалпыға емес нақты адамдар тобына жасалған. Ақпаратты қауіпсіздік комитет төрағасы Руслан Әбдіхалықовтың айтуынша сыртқа 12 000 жазба тарап кеткен. Өкіншісі, бұндай жағдай алғаш тіркеліп отырған жоқ. Себебі онымен айналысатын жауапты орган болмағандықтан қорғану жағы да осал. Елде жеке киберқауіпсіздік агенттігі құрылу керек. Сондай осы саланың қауіпсіздігіне бюджеттен небәрі 3% қаржы бөлінеді. Ал әлемдік тәжірибеде оның көлемі 10%-ға жетеді. Кибершабуылдарды талдау және зерттеу орталығының директоры Олжас Сәтиев осындай пікір білдірді. Ол бүгінгі күннің ақиқатын қаншалықты тез қабылдасақ, соншалықты жақсы дейді. Себебі цифрлы технология заманында одан қашып құтыла алмайсың. Мемлекеттік электрондық қызметке шабу жасаған хакер ұсталды. Ол 49 миллион теңге залал келтірген. Кибер қылмыс жасаған Қарағанды тұрғыны тінту кезінде одан 24 ұялы телефон, 4 жүйелі блок, 4 флеш-карта, 9 ноутбук, планшет анықталды. Ұлттық қауіпсіздік қызметі қазір басқа ақпараттарды жария етуге болмайды деді. Қылмыстық кодексінің 207 бабы 3 бөлігі 2 тармағымен қарастырылған қылмыстық құқық бұзушылық белгілері бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру жүргізілуде. Процестік кодексінің 201 бабы 1 бөлігіне сәйкес өзге ақпарат жария етуге жатпайды. Біріккен ұлттар ұйымы 2024-ті халықаралық түйе жылы деп жариялады. Аттың жалында, түйенің қомында жүрген көшпелі қазақ маңғаз малды ежелден күнделікті тұрмысқа пайдаланған. Етімен сүті құнарлы азық, ал жүннен киім мен бұйым жасады. Төрт түліктің төресі саналатын түйе малы қазір еліміздің батыс және оңтүстік аймақтарында көп кездеседі. Жамбыл облысының Сарысу, Талас аудандарында мекендейді. Әулиеата жеріндегі түйе саны қазір 8 000 бастан асқан. Тараздағы тілшіміз Айбол Қараш ойсыл қара тұқымы жайында бірге көрейік. Киіз туырлықты қазақ түйені күнделікті тіршілігінде пайдаланып қана қоймай, ырым мен тыйым, мақал мен мәтелге де қосқан. Епсіздікке қатысты түйе үстінен сирақ үйтіп десе, дөрекілікке орай бір күн бие, бір күн түйе. Ал молшылық пен қуанышқа тап болса, ақ түйенің қарны жарылған күн деп жатады. Жалпы қазақ халқында түйе малы байлықтың да белгісі саналған. Өйткені нары бардың малы бар деген мақалда тектен текке айтылмаса керек. Жалпы түйе малы бұл қазақтың сонау қола заманында ең алғаш қолға үйреткен жануарларының бірі. Біріншіден бұл түйенің төзімділігін айту керек. Қазақ шаруашылығында әсіресе мынау жүкті тасуда, мына көшпелі қазақ өздеріңізге белгілі, мына өзімен бірге жүкті ала көшкен кезде ол бір дегенде бірнеше жаңағы ауырлықтағы жүкті көтеретіндей күші болған. Жамбылда түйені ең көп өсіретін ауылдардың бірі Жайылма. Мұнда қос өркешті жануарды кез келген үйдің ауласынан көресіз. Жазира Мәмбетова күнделікті 10 түйе сауат. Айтуынша ойсылғара тұқымы мінезді келеді.
Келе ғой, келе ғой, келе ғой, келе ғой. Тез бармау керек. Тез, тез барсаң, үркіп саудыртпай да қояды түйенің негізі, мінезі деген. Өте қиын ғой. Бұнда алдап жаңағыдай сау керек та, бала сияқты. Сразу мінез көрсетіп шығады. Түйе шөл мен шөлейт жерге өте төзімді. Өсімдіктерді де талғамай жеп, ащы суды да іше береді. Жаз айларында қыстық майқорын өркешіне осылайша жинап алады. Қолға үйретудің де өзіндік тәсілі бар. Келе ғой, келе ғой, келе ғой, келе ғой, келе ғой. Келе ғой, келе ғой, келе ғой, келе ғой, келе ғой, келе ғой. Көктем кезінде жаңадан туылып жатқан кезінде сол кезде үйретілу тәсілі. Отасының қайтадан қалыптастыру, сол көктемге бұның уақытын жақсы үйретіп берсең, жақсы сол үйше жуасып кете береді. Көктем бұныңқа үйрететін уақытта. Түйенің 60-қа тарта атауы бар, шамамен 30-35 жыл жасайды, екі түрі болады. Бір және екі өркешті. Біздің елде соңғысы мекендейді. Салмағы 700-800 келіге дейін тартады. Өркешімен қосалғанда бойы 2 метрден асып кетеді. Сүті дәруменге толы болса, етінің емдік қасиеті аса жоғары. Бір өркешті түйенің қаны бар нанам. Қоспақша деп айтылады. Енесі айырды, бурасының несінде қоспақ бурады, содан түскен бура, не, қоспақ деп айтылады. Бал қоспақ. Міне мынау. Екпатшанар деп айтылады мынау. Енесі таза бір өркешті лүк. Шешесі таза қазақ түйе. Екі айыр, екі өркештіден түскен. Сөт, ет үлкен. Мынау 30-дақ түйе қазір. Биыл дүние жүзінде түйе жыл деп жарияланды. Тіршілігі көшпенділермен етене байласқан маңғаз жануардың саны елде 200 мыңнан асады. Төрт түліктің төресі қашанда қазақ халқының өмірінде ерекше орын алған алада бермек. Айбол Қараш, Жібек жолы, Жамбыл облысынан. Қазақша сөйлейтін робот. Ақтөбеде колледж мұғалімі мен студенттері өздеріне қолғанат робот құрастырып шықты. Ол сұрақтарға жауап береді, жарықты, желдеткішті қосып өшіреді. Тіпті қонақтарды күтіп шығарып салады. Өнертапқыштар оны әрі қарай жетілдіріп, роботтар эволюциясын жасағысы келеді. Мен көптеген функцияларды орындай алатын ақылды роботпын. Бұл роботты жасауға 1.5 ай уақыт кеткен. Аты смартхан. Кез келген сұраққа жауап береді және бұйрықтарды бұлжытпай орындайды. Жарық пен желдеткішті қоса алады. Тіпті колледжге келген кеткенді күтіп ап шығарып салып тұрады. Бізге неге қазақ робот шығармасқа деген идеядан келді. Екінші, балаларды осы технология қызықтыру. Өткен робот деген екінің бірі жасай алмайды да оны. Сондықтан балалар бізде осы мамандыққа түссек осындай робот жасай аламыз ба деген бір мотивация болсын деген мақсатта. Президентіміз айтты, қазір инженерлік техникалық бағытта мамандарды күшейту керек, өйткені бұл қазіргі қоғамның экономиканың өндірісінің негізгі драйвері деді. Сол мақсатта жасалған идея. Дархан Шаңбаев шәкіртімен бірге өз туындысын одан әрі жетілдіруді жоспарлап отыр. Болашақта құжаттарды басып шығаратын құрылғы ретінде пайдаланбақ. Ол үшін оған принтер орнатылады. Оның ішіне принтер қондырамыз, яғни кез келген адам келіп, оның яғни колледжде кез келген студент оның ішінен керекті справкілерді алып, оны шығарып алуға болады. Салмағы 17 келі болатын роботтың бойы 130 сантиметр. Оны жасау үшін колледж қорынан 130 мың теңге жұмсалыпты. Алтынбек Амит, Эльмира Ержанова, Азамат Көбегенов, Жібек жолы, Ақтөбеден. Бүгін көрнекті ақын Арман Ғаниевтің туғанына 70 жыл. Мерейтойға орай елорда төрінде рухани шара ұйымдастырылды. Онда қаламгердің жүздеген шығармасы бар, жинақтың тұсаукесері өтті. Жылдары да жырлары да жарқын. Өр рухты өлеңдерімен Невада Семей полигонының жабылуына үлес қосқан сара сөздің сарбазы, арда ақын Арман Қанидің есімі қашанда ел есінде. Бүгін дүйім жұрт қаламгерді ұлықтауға арналған шараға жиналды. Белгілі жазушылар, халық қалаулылары мерейтойға орайластырылған жыр мүшәйрасының жеңімпаздарын марапаттады. Ұлттың ұпайын түгендеп жоғын жоқтай алған шын күрескерлердің өмірі шығармашылығы ғана емес, өмірі ол өнегі. Сондықтан оны насихаттау, ұрпақтың оны олардың есімін қайта жаңғыртуы аса маңызды. Бұл біздің сол аға буын алдындағы борышымыз, ұрпақтың қасиетті парыз деп айтсам болады. Марапаттау рәсімінен кейін ақынның туған жері Павлодарда басылып шыққан жыр жинағы таныстырылды. Онда қаламгердің ар алдында қызыл түнектегі ақ борқақ және тамшылар сынды кітаптарында жарық көрген туындылары топтастырылған. Соңғы 6 жылдығында жинақтаған үлкен жинағы болды. Осыны қостық. Одан кейін бұрынғы кітаптарында, ең алғашқы кітаптарында жиналған жинақтың барлығын бір кітапқа шығардық. Мақсат
артында қалған осы қағазға түскен барлық дүниені мұрасын бізге тапсырып кеткен осыны жүрген қып шығардық. Жаңа туынды ұлттық кітапханаға, Павлодардағы мәдени ошақтарға сыйға тартылды. Жанел Өтеулі, Нұрдаулет Қарабаев, Жібек жолы. Құрметті көрермен, жаңа уақыт осымен тәмәм. Әрі қарай Ғазиз Әбішев пен Фокс внимание бағдарламасын қараңыздар. Ғазиз, қайырлы кеш, сөз сізге, өзіңізде.